Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Шымкент қаласындағы Қазмедиа прибор серіктестігінің қызметімен танысты. Компания өкпені жасанды желдету аппараттарын шығарады. Бұдан бөлек медициналық жиһаз, автокөлік, дезинфекциялық заттар өндірісімен айналысады. Кәсіпорында харлау кезінде көпбейінді университет ауруханасының құрылысы да баяндалды. Ал мына мың орындық медициналық мекеме жеке инвестордың қаражатына салынып жатыр. Кәсіпорын жылына 50 мың дана медициналық құрал жабдық, 150 мың медициналық жиһаз бен мың автокөлік шығаратын мүмкіндігі бар. Қазір аса қажет бұл аппараттар алдымен ішкі нарыққа жөнелтіледі, артылғаны экспортталады. Но терапевтический блок, мына жерде ана мен бала блогы. Мына жерде инфекционный и бізде патологический бюро судебной экспертизы. Начинают строить, да? Я ноябрьде бастаймыз деп жатыр. Сондай-ақ елбасы Қазақстандағы ең көне тарихи орындардың бірі Шымкент ескі қалашығында болды. Ескерткіш Ұлы Жібек жолының бойында орналасқан, қазір мұнда ғылыми, реставрациялық, археологиялық зерттеу жұмыстары жүргізіліп жатыр.